Армысыздар, құрметті достар. Бүгін біз Платон мен Аристотельден кейінгі саяси ілімдер турасында хабарымызды бастайық деп отырмыз. Саяси философияның Платон мен Аристотель ұсынған ұлы жүйелері ерекше жағдайларға, гректердің қала мемлекетіне тәуелді еді. Уақыт өте келе олардың орнын Ескендір Зұлқарнайын империясы басты. Кейін оның орнына жеделдете жаңа басқыншы Рим империясы келді. Ұланғайыр империядағы нақты билік және жөне өте тиімді қызмет ететін әлеуметтік құрылымның католик шіркеуінің қолына тиді. Ескі саяси теориялар мен идеялар енді уақыт рухына сәйкес келмейтін еді. Олар қолданыстан шықты. Себебі тарихи орта түбегейлі өзгерді. Ежелгі Грекия мен Рим дінінің жаңа формалары тұлғаның ажалсыздығы, мәңгілігі туралы түсініктерді алдыңғы қатарға шығарды. Ажалсыздық идеялары көбіне өлгелі жатқан құдаймен мистикалық түрде байланыстырылды. Адамдар бұл дінге арнайы салттарды атқару арқылы кіре алатын. Аристотельден кейін философия жаңа қызметтер атқара бастады. Біз қазіргі уақытта оларды діннің міндеттері деп қарастырамыз. Философия адамның қалай жақсы өмір сүруге болатыны туралы ерекше нұсқаулардың жиынтығына айналды. Ол мінез құлықтың этикалық нормаларын, сонымен қатар адамның күнәларын ақтаудың және оны жұбатудың формаларын бекітті. Мистикалық сезімдер мен түсініктерге толы осындай философия адамды тәубеге келуге, күнәсін мойындауға, мәжбүрлейтін көзқарасқа көбірек ұқсай бастады. Философиядағы бұл үрдіс христиандық шіркеуге, адамдардың бойында осындай көзқарасты қалыптастыратын қоғамдық құрылымға байланысты болды. Көп адамдар осындай эмоциялық қолдаусыз, өшпенділікке толы орасан зор әлемге қарсы тұруға дәрменсіз еді. Мұндай көзқарас гректің қала мемлекетінің азаматтарына бейтаныстығын. Империя мемлекеттің өлі формасы. Империя аясында мемлекетті шағын топ басқарады. Халық бағынышты, дауыс құқығы жоқ. Ол толығымен құқықсыз және әлсіз. Орта ғасырлық қуатты шіркеуді империялық кезеңдегінде қарапайым адамдар басқарды. Діни сана негіздерінің біртіндеп күрелуі және папа ықпалының бәсеңдеуі жаңа қобалжулар туындатты. Бірақ тың мүмкіндіктер де әкелді. Адамдардың алдында жеке бөлектенген тіршілік иелері бола отырып, жалпы табиғатты ортақ екенін саналы түсіну арқылы қауымдастықта
қалай бірге өмір сүруге болады деген сұраққа жауап табу міндетті тұрды. Енді саяси ой өзіне, жеке өмірге ие индивид пен адамның әмбебап табиғаты туралы идеяны қамту тиіс еді. Әр индивидтің бойында жалпы адами табиғат бар. Екі ұғым, адам құқығы және мінез құлық нормасының әділеттіліктің өмірге жүзеге асуымен әмбебап байланысы. Батыс өркениетінің саяси ойының екі негізіне айналды. Табиғи құқық. Құқықтың екі ұғымы, жергілікті заң және ақыл ойдың жалпы заңы біртіндеп дами бастады. Жалпы құқық негізгі заң болды. Осы құқықтың әрекет етуінің нәтижесінде мінез құлықтың жалпы нормалары белгіленді. Жергілікті әдет ғұрыптар жалпы құқыққа қайшы келмеуі тиіс болды. Себебі жалпы құқық табиғи, жаратылысты негіздерге сүйенді. Табиғат барлық заңдардың ішкі базисі болуы тиіс еді. Адамгершіліктің негізі, яғни адамның нені істегені және нені істемегені жөн екені туралы түсініктер адам мәнінің ішінде жатыр. Адамдардың табиғатында белгісіз бір ішкі моральдық заңдар бар. Олар қалай өмір сүру керегін айтып отырады. Адам нені істеген дұрыс және нені істеу қажет дегенді түсіну қабілеті берілген бірден бір тіршілік иесі. Заң адамдардың пікір таластары мен дау дамайларының, шешімдерінің, қаулыларының нәтижесі емес. Табиғи құқық біздің шешімдерімізге дейін нақты бар нәрсе. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.